Армыстар, хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуан Жасанғызы. Бүгін жалпы ұлттық аза тұту күні ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына қарасты Костенко шахтасындағы қайғылы жағдайға байланысты мемлекет басшысы осындай шешім қабылдап, тиісті үкім шығарды. Елдің барлық аймағында мемлекеттік ту төмен түсіріліп, ойын-сауық хабарлар тоқтатылды. Бұл тәуелсіз ел тарихындағы 13-ші, ал осы жылдағы 2-ші қаралы күн. Жалпы ұлттық аза тұту күніне байланысты Мәскеуде Қазақстан елшілігі ғимаратында көк туымыз төмен түсірілді. Жерлестеріміз елшілік маңына жиналып, Костенко шахтасындағы апаттан қаза тапқан кеншілердің туыстары мен жақындарына көңіл айтып қолдау білдіріп жатыр. Алыста жүрсектағы жүрегіміз сол жерлестерімізбен бірге, әрине өте не көңіліміз, не жүрегіміз қабылдамайтын хабар. Алыста жүрсек тағы жүрегіміз бір қайғыны бөлісе азаяды дегендей, біз жүрегімізбен, ақылымызбен, ниетімізбен сіздермен біргеміз, қайғыларыңызға ортақ біз. Қарағанды қаласында болған апаттық жағдай бүкіл осы Қазақстан, Мәскеуде оқып жатқан студенттердің көңіліне кірбің түсірді. Барлығымыз қайғырдық. Өте жаман хабарды естідік. Еліміздің туы ешқашан төмен түспесін. Қайтыс болған отбасыларға қайырып көңіл айтамыз. Шетел жаңалықтары. Австралияның Квинсленд штатындағы бірнеше елді мекенге өрт қаупі төнді. Тұрғындар жедел қауіпсіз жерге көшірілді. Соңғы мәлімет бойынша қызыл жалын салдарынан 30-дан астам ғимарат жанып кетті. Жергілікті өрт сөндіру қызметі өткен тәулікте 35 нүктеде орман өрті тұтанғанын хабарлайды. Тілсіз жаудың тез таралуына байланысты көрші Таара қаласының тұрғындары да алдағы тәулікте эвакуацияланады. Мексика тұрғындары гуманитарлық көмекке мұқтаж. Алапат дауылдан кейін елдің бірнеше қаласында байланыс үзілген. Көліктердің көбі су астында қалды. Осындай төтенше жағдайда су мен тамақтың тапшылыққа айналуы тұрғындарды қатты қажытып жіберді. Еске сала кетейік, 25 қазан күні дүлей дауыл соғып 27 адам опат болған еді. Тағы төртеуі іс-түссіз жоғалып кеткен. Ірі қалаларда жолдар жабылып, жарық өшті. Дауыл соңы тасқынға ұласып, Акапулько курорттық мекені түгел қираған. Мамандардың есептеуінше, бұл аймаққа миллиардтаған доллар шығын келді. Мысырда көлік апатынан 32 адам опат болды, 60-ға жуық жан әртүрлі дәрежеде жарақат алды. Бұл туралы жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары хабарлайды. Ел астанасы Каир мен Александрияны байланыстыратын тас жолда бірнеше жеңіл автомобиль мен жолаушылар автобусы соғысқан. Қалың тұманда автобус алдымен жол бойында тұрған жүк көлігіне соқтығысып, содан кейін жеңіл автокөліктердің жолына тосқауыл болған. Салдарынан өрт шығып, 7 көлік толығымен өртеніп кетті. Әзірге апаттың нақты не себепті шыққаны белгілі. Ел жаңалықтарына оралсақ, Батыс Қазақстан облысында биыл түрлі деңгейдегі автокөлік жолдарын жөндеуге 81 миллиард теңге бөлінді. Бірақ қаржыны игеруде кемшілік көп. Мысалы, Теректі Ақсай жолын орташа жөндеу басталғалы 5 жыл болса да, тұрғындар соның шарапатын көре алмай отыр. Былтыр салынған жолдар биыл бүлініп жатыр. Ал тендерді ұтқан екі мердігер тіпті құрылыстан бас тартқан. Орал өңірінен әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Әбдікәрім Омаров Қарақұлға ауылының тұрғыны, ескі көлігімен жолаушы тасымалдайды. Айтуынша тұрғындар көктем күзде жол азабын тартады. Асфальт жол ауылға әлі жетер емес. Былтыр салынғанның өзі биыл бөлініп жатыр. Жаңбыр жауса балшыққа батып жетуіміз мұң болады. Мына жолға үлкен үміт артып едік, мына жолға әуел сапасыз көріппісіздер, мына обочин болу керек. Жаңбырда егер шетке шықсам, мына жерге кіріп кетемін. Сапасын көрдіңіз ғой, тесік тесік. Теректі Ақсай жолының ұзындығы 82 шақырым. Жоба құны 4,4 миллиард теңге. Соның алғашқы 28 шақырымы 19 жылы салынды. Тағы екі бөлігі былтыр асфальтталған. Ал екі мердігер жұмыстан бас тартқан. Құрылыс материалдарының қымбаттауынан жобаны түзету керек, әрі жол салу технологиясымен келіспейміз дейді. Топырағы жатыр ғой. Сол топырақтың үстінде новый материал салынады. 10 сантиметр шебін салынады. Сосын үстіне цемент салынады да, топырақпен бірге қопарылады да, бір слой асфальт салынады. Проект бойынша солай, но жаңағы біздің бұрын басталған, былтыр басталған участоктарды, былтыр жасаған сол технология бойынша жасалған участоктер дефекттер пайда болды. Топырақ ауыстырмай жұмыс бастауға болмайды.
Алайда жол басқармасы бұл уәжбен келіспейді. Олар бірнеше нысанды қатар алған компаниялар үлгірмей жатыр. Сол себепті сынаққа сылтау іздеп отыр деп санайды. Қазір екі мердігер де сотқа беріпті. Негізі проект мемлекет сараптамадан өтті. Өзінің қорытындысы бар. Сол себепті басқа мердігерлер сол дәл сондай жобаларды іске асырып қазіргі таңда қабылданды. Басқа Федоровка Ресей Федерациясы жолын жөндеуде. Қайта жаңарту жұмыстарын жүргізуде. Сол себепті бүкіл ірі габаритті жолдар Федоровка Ақсай бағытымен жүруде. Сол себепті бұзылуда. Мамандардың сөзінше салынған жолдарға кепілдік бар. Сол мерзімде ақаулар жойылады. Қазір құрушылар қатемен жұмысты қолға алыпты. Алайда кепілдік мерзімі бар екен деп былтыр салынған жолдың биыл шұрық тесік болуына көз жұма қарау қаншалықты қисынды. Қыруар халықтың ақшасына салынған асфальттың бір немесе екі жылда осындай болып бұзылуы бұл өте сұрақтар. Былай айтқан туындатады және де қынжылтады. А бізде сол гарантияның уақыты басталған уақытта ол бұзыла бастайды. Әкімдікке бұл бір жағынан ыңғайлы да болуы мүмкін. Салдырып алды да мысалы бір сомаға, соның гарантиясын сұрап, мынаны жаса, мынаны дұрыста деп отырады. Бірақ ал бенефициар дейміз ғой, жалпы жол кімге керек? Жол халыққа керек қой. Бұл жерде халықтың мүддесін ойлайтын кім бар? Орал өңірі асфальт жолдардың үлесі жөнінен аймақтар арасында аутсайдер саналады. Осы олқылықтың орнын толтыруға соңғы жылдары мықсап мән берілді. Тек биылдың өзінде 617 шақырымды жөндеуге 81 миллиард теңге бөлініпті. Алайда қаржының игерілуімен жұмыс сапасы ақсап тұр. Батыс қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қанат Махмудов, Эльдар Аюпов, хабар 24. Түркістан облысында мақтаны химиялық тыңайтқыштарсыз егу жобасы қолға алынды. Өңірдегі агроөнеркәсіп саласын дамытуға арналған бастаманы облыстық кәсіпкерлер палатасы жүзеге асырды. Мамандар Ордабасы ауданындағы мақта шаруашылығында өткен семинарда диқандарға жаңа жобаның ерекшелігін таныстырды. Пилоттық жоба Төрткіл ауылындағы шаруашылықтың егіс алқабында іске асырылып отыр. Тәжірибе ретінде мына 60 гектар аумаққа мақтаның түркиялық сорты егілген. Жер емем десең, жерге жақ демекші, бұл жолы мамандар тұқымға емес, жерге аса мән бергендерін айтады. Ешқандай химиялық тыңайтқыш қолданбаған. Есесіне агротехникалық жұмыстарды жүйелеп, топырақты емдейтін органикалық минералдарды берген. Нәтижесінде мақтаның бір түбі 70-80 қауашақ байлап өнімділік 200 есеге артқан. Дихан осы уақытқа дейін мақта алқабына 3 рет органикалық тыңайтқыш сепкен. Оған бар болғаны 20 мың теңге жұмсаған. Ал бұрын селитраның тоннасын 180 мың теңгеден сатып алатын. Мысалы біз селитра берсек, соны 20-30% ғана дақыл алады екен де қалған жерде қалады екен. Органикалық тыңайтқыш сол жердегі қалған нелерді өңдеп сіңдіреді екен көкөніске. Судың өзі шамалы жетіспейді ғой. Суға төзімді, сосын кейін жаңа мынау үстіңгі шанақтары дейді, күн ыстықта күйіп түсіп қалатын тұғын. Оның бәрін түсірмей, бәрін өзінің бойында ұстап тұрады екен. Нәтиже өнімділігі де анаған қарағанда жоғары береді екен. Қазір шаруа мақтаның әр гектарынан 60 центнерге дейін өнім алуда. Бұрынғыға қарағанда шығыны азайып, мақтаның да сапасы артқан. Семинарда ғалымдар шаруаларға өнімділіктің жылдан жылға төмендеп бара жатуының себебін түсіндірді. Олардың айтуынша, қазір жерді игеру мәдениеті төмендеп кеткен. Яғни ауыспалы егіс жүйесі болмағандықтан топырақтың құнары азайып, егіс егуге жарамай қалады. Ауыспалы егіс жүйесі сақталмағандықтан бір дақылды еге берудің арқасында сол дақылдардың өнімділігі азайып кетті. Соны шешу мақсатында мен химиялық тыңайтқыштардан мүлдем бас тартып, органикалық негізге көшу болды менің мақсатым. Сол технологияны ұсынып, сол технология бойынша осы мақта егілді. Сөйтіп бұған жаңа біз өзіміз органикалық негізде тыңайтқыштарды қолдандық. Мақтаның өз зиянкестері бар. Олармен қарсы күрес шараларында органикалық, биоорганикалық негізде жұмыс жасадым онда. Біз химиядан мүлдем бас тарттық. Мамандар мына мақтаның сапасы 3-4 санатқа жататынын айтады. Сондықтан оған сұраныс та жоғары. Әсіресе тоқыма өнеркәсібі үшін таптырмайтын шикізат көзі. Ал қазіргі шаруалардың өндіріп жатқаны 5-ші санаттағы мақта. Сондықтан оның бағасы да сапасы да төмендейді. Ғалымдар жаңа жобаны тек мақта шаруашылығында ғана емес, ауыл шаруашылығының басқа да салаларына енгізуді жоспарлап отыр. Жандушмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, хабар 24, Түркістан облысы. Жаңбырлы күз шаруаларға тиімсіз болғанымен саңырауқұлақ терушілер үшін таптырмайтын мүмкіндік. Биыл ел шығысындағы орман іші мұндай өнімге тұнып тұр. Самар ауданындағы Миралюбов ауылының 67 жастағы тұрғыны Нина Косьмина саңырауқұлақ жинап, одан тағам түрлерін жасаудан алдына жан салмайды. Тіпті мұндай дәмділеріне сонау Алматыдан тапсырыс беретіндер бар. Грибочки, но они несъедобные. Такие мы не собираем.
Самардағы жұрттан саңырау құлақ туралы сұрасаңыз, Нина Косминаға жол көрсетеді. Тарасымен де зейнеткердің үйі жасыл жерекпен шектесіп жатыр. Сондықтан өзін осы орманның тұрғынымын деп санайды. 20 лет я в этом лесу. Осы орманды шарлап жүргеніме 20 жыл болыпты. Бейлғоным керемет, саңырауғылақтың 10 шақты түрі өсті. Тамыздан бері орманнан шыққан жоқпын. Маңайға қаптап кетті. Өткен жылы мұндай болмап еді. Себетін саңырауғылаққа толтырам деген адам нөсер жаңбырдан соң 3 күннен кейін орманға кірсе бос шықпайды. Тек оның жарамдысын ажырата білу маңызды. Нина Космина табиғаттың сені қамқорлықпен қарау керегінде естен шығармайды. Саңырауғылақты терудің өз тәртібі, тіпті өз әдебі бар екен. Егер де орманда сіз осындай ағашқа жабысып өсіп тұрған саңырауғылақ түрін кездестірсеңіз, осылай мұқият кесіп алу керексіз. Сол кезде 3 күннен кейін немесе бар болғаны бір аптадан кейін дәл осы жерден қайтадан саңырауғылақ өсіп шығатын болады. Шаруа саңырауғылақты терумен ғана бітпейді. Кәдімгідей терге батасың, дейді Нина Космина. Тазалап, іріктеп, шайып, дәмін келтіру, баппен қайнату. Осының бәріне жауапкершілікпен қарамасаң, еңбегің зая кеткені. Тут чеснок, укроп и масло. Масло домашнее. Не магазин. Нина әжейдің саңырауқылақтарына тапсырыс беретіндер көп, бірақ ол пайдаға құнығып, шамадан тыс өнім жинап көрген емес. Маған қанша керек, мен сонша ғана жинадым, артық термеймін, орманда да қалу керек. Оның үстіне оны тұздау оңай емес, осы азнаулақ өнімді іске жаратып алсам, соғанда ризамын. Жақсы дайындай білсең, бәрінен дәмді қысқы тағам шығады. Тапсырыс беретіндер бар, Алматыдан далдыртады. Жалпы саңырауқұлақты 25 келге дейін жинауға рұқсат. Артық кессең салық салынады, алайда өлкеде биыл шектен асқандар жоқ. Бұл өнім күршім мен марқа көлде де қаулап өседі. Ал жаңбырдан соң орманға ағылатындардың дені осы Самарауданы мен Шыманайха Ридер Өскемен қаласының тұрғындары. Эльмир Ахмедов, Жер Бабаханов, Шығыс Қазақстан, хабар 24. Еске сала кетейік, бүгін жалпы ұлттық аза тұту күні. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына қарасты Костенко шахтасындағы қайғылы жағдайға байланысты мемлекет басшысы осындай шешім қабылдап, тиісті үкім шығарды. Елдің барлық аймағында мемлекеттік ту төмен түсіріліп, ойын-сауық хабарлар тоқтатылды. Бұл тәуелсіз ел тарихындағы 13-ші, ал осы жылдағы 2-ші қаралы күн. Осы сағатқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.